Мен Ая. Аятай, менің көзілдірігімді көрмедің бе? Қайда ғана қойдым екен? Есіме түсер емес. М? Білмеймін. Әже, көзілдірікті қайтесіз, ол не үшін? Мына инені сабақтай алар емеспін. Көзім дұрыс көрмейді. Әже, инеге жіпті мен өткізіп берейінші, маған беріңізші, әже. Ал міне, өткізіп бере ғой. Міне, әже, өткіздім. Айналайын алтыным, қолғанатым менің. Рахмет, өркенің өссін. Оқасы жоқ, әже. Жіп таусылса, тағы да өткізіп берем. Жарайды, жарайды, балапаным. А, бәрекелді, жарайсыңдар. Әжесі, естимісің? Біздің спортшылар әлемдік додада тағы да алтыннан алқа тағыпты. Е, жақсы болған екен. Жақсы болғанда қандай? Міне, бүкіл әлемдік додада еліміздің әнұраны қатарынан 4 рет орындалды деп жазыпты мына жерде. Сонымен біздің боксшылар жараған екен. 4 алтын, 2 күміс, 2 қола медаль алып, жалпы есепте бірінші болыпты. Бірінші. Ерлеген екен азаматтар. Нағыз азаматтар Жарайсыңдар. екен. Дұрыс болған екен. Ата, спортшылар дейсіз бе? Олар не істеген? Бокстан әлемдік жарыста біздің спортшы боксшылар жеңіске жеткен. Ал ол оңай шаруа емес, Әлижан. Әлемдік деңгей. Мұндай жеңіс оңайлықпен келмейді. Қарсыластар да қара жаяу емес. Олар да бүкіл әлемнен жиналған ылғи мықтылар. Сайысқа әбден дайындалып, жеңеміз деп келеді. Әлем бойынша ылғи саңлақтың ішінен үздік шығу мықтының мықтысына бұйырады. Сондықтан бұл үлкен жеңіс. Ата, әлем, бүкіл әлем дейсіз. Ол қай жақта? Бүкіл әлем Я? қазір. Әлем қызық екен. Ата, мынау не? Доп сияқты екен. Ата, ойнаймыз ба? Жоқ, ая. Қайдағы ойын? Бүкіл әлемді іздегелі жатырмыз. Кедергі жасамашы. Солай ма? Кел, кел, Аятай, бірге іздейік. Иә. Мынау глобус. Біз өмір сүріп жатқан жер шарының кішкене үлгісі десе болады. Бүкіл адамзат осы жер шарында өмір сүреді. Қызық екен. Ата, қалжыңдайсыз ғой деймін, иә? Жер деген түп түзу тегіс емес пе? Ал мынау доп сияқты. Доп сияқты доп домалақ қой, ата. Иә. Иә, балам, жер доп сияқты домалақ. Қызық, адамдар құлап кетпей ме? Иә. Құламайды, балам. Міне, мынау біздің ел Қазақстан. Қазақстан. Ал мынау біздің еліміздің бас қаласы Астана. Ғажап. Астана, біздің қала ғой. Әкем мен анам көрінбейді ме екен? Үйдің ішінде болар. Көрінбейді ғой. Мына елдердің бәрінде де көптеген басқа халықтар, сендер сияқты балғын балалар өмір сүреді. Әлем, бүкіл әлем дегеніміз осы, балаларым. Ата, мына көк түсті елдерде кімдер тұрады? Бұл елдер емес, бұл теңіздер, мұхиттар. Су ма? Су көп екен, иә? Ғажап, әлем. Әлем. Бұл ғажайып дүниенің сырларын мектепке барғасын оқып білетін боласыңдар. Бұл бір күрделі дүние ғой. Тездетіп мектепке барсам ғой. Мен де. Мен де барсам ғой. Ал енді бағана біз айтқан спортшылар әлемдік додаға осы бүкіл әлемнің түкпір-түкпірінен, яғни жер шарынан жиналады. Мәссаған. Қуаныштысы, осы әлемдегі мықты боксшылардың мықтысы біздің жігіттер болып тұр ғой. Біздің? Міне, мынау әлемді дүр сілкіндіріп, олимпиадаларда чемпион атанған еліміздің боксшылары. Керемет. Ата, чемпион деген мықты деген сөз ба? Чемпион жеңімпаз деген сөз. Мықтылар ғой. Чемпиондар көп екен ғой біздің елде. Шүкір, шүкір. Мықтыларымызды бүкіл әлем біледі. Қандай күшті! Жеңіс бұларға оңай келмеген, балаларым. Мұндай дәрежеге жету үшін олар қаншама тер төгіп еңбектенеді. Міне, еңбектері жанып, үміттері ақталды. Жарайсың. Жарайсыңдар, ағалар. Әлем. Мен де қуанып тұрмын, әлем. Жер шары. Бәріміз де қуанамыз. Біз оларды мақтан тұтамыз. Естеріңде болсын, балаларым, не нәрседе де жеңіске жету үшін еңбекпен қатар адамға ең басты қажет қасиеттер білім, намыс, жігер мен табандылық. Осы қасиеттер әрдайым бойларыңда болса, жұлдыздарың жанады, армандарыңа жетесіңдер. Ұқтыңдар ма? Ұқтым, ата. Мен де ұқтым. Ата, мен боксшы болайыншы. Маған бокстың қолғабын алып бересіз бе? Қалауың болсын, Әлижан. Жас кезімде мен де бокспен шұғылданғам. Қаласаң, өзім ақ жаттықтырам. Әрине, әрине, ата. Алақай, мен боксшы болам. Ой, нала. Ата, мынау не? Бұл боксшылар ұрып жаттығатын тұлып. Ал мынау боксшылардың былғары қолғабы. Әкел қолыңды. Ата, мынау керемет қой. Аға, саған сондай жарасады. Солай ма? Ал енді, Әли, мына тұлыпты жақсылап соқ. Соққыларың жойқын болсын. Баста. Баста. Жарайсың, Әли. Міне, міне, міне. Ата, қалай? Чемпион бола алам ба? Ой. Әли, Әли, тұр, Әли. Әли, тұрсаңшы. Тұра ғой. Әли. Әли, не болды? Басың ауырды ма? Мен қайдамын? Медаль қайда? Қайдағы медаль, Әли, тұрсаңшы. Ой, өтінім, оу. О, менің соққым сияқты, соққысы жойқын екен. Жарайсың, Әлижан. Міне осылай. Соқ, соқ, соға түс. Соқ, не, соқ, не.